Енді түнгі сағат 10-нан кейін от шашу атқан жеке тұлғаларға 69.000 теңге айыппұл салынады. Бизнес субъектлері үшін 345.000 теңге қарастырылған. Себебі бұл уақытта фейерверк қолдану заң бойынша адамдардың түн тыныштығын бұзу болып есептеледі. Ал кәмелет жасқа толмаған балалар пиротехникалық бұйымдарды пайдаланса, алдымен ескерту жасалынады, кейін ата-анасына 70.000 теңге көлемде айыппұл салынады. Пиротехникалық бұйымдарды заңсыз сатса 86.250 теңге мөлшерінде айыппұл көзделген. Елімізде пиротехникалық бұйымдарды өндіру, сату, лицензиялауға жататын қызмет түрі. Бүгінгі күні осы қызмет түрімен айналысатын 40-тан астам заңды тұлға тіркеуде тұр. Ал азаматтарға тағы да ескерту ретінде айтарым, пиротехникалық бұйымдарды заңсыз, рұқсатсыз сатқаны және өткізгені, тасымалдағаны үшін Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық кодексімен бірқатар баптарында жауапкершілік көзделген.